Құрметті көрермен, жарнамадан соң қайта оралдық. Ұйқыдан енді оянған көрермен болса, қайырлы таң дейміз. Таңсәрі бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Иә, қайырлы таң, құрметті көрермендер. Тезірек оянып, жаңа күнді бізбен бірге қарсы алыңыздар. Біздің бағдарламада қызықтар өте көп. Әне, бүгін күнтізбеге зер салсақ, бүкіл әлемдік мұғалімдер күні екен. Бұл қалай сонда? Біздің мұғалімдер күні аталып өтіп кетті, яғни бүкіл әлемдік. Енді аталайын деп жатыр, я, өте қызық. Я, айтулы датаны 1994 жылы ЮНЕСКО бекіткен екен. Бүкіл әлемдік мұғалімдер күні әлемнің 100-ден астам мемлекетінде тойланатын көрінеді. Негізі мұғалімдерге бір күн арнап мереке етіп бекіту аздық етеді. Әр адамның өмірінде ерекше орынға ие. Екінші ана атанып кеткен ұстаздар қауымын күнде құттықтасақ та артық емес. Олай болса, мені де құттықтауға мүмкіндігіңіз бар. Аня, мен сізді мұғалімдер күнімен, бүкіл әлемдік мұғалімдер күнімен, ЮНЕСКО бекіткен мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын сізге жұмысыңызда. Шығармашылық табыс тілеймін. Көп-көп рахмет. Уақыт деген қалай тез өтіп жатыр. Көзді ашып жұмғанша, осы салада жүргеніме 16 жыл болыпты, өзіңіз ойлаңызшы. Студент болған кезден бастап, мектепте сабақ бере бастадым. Ағылшын тілінен, содан бергі міне ұстаз болып келе жатырмын. Әйтпесе сізге қатты неге сөйлейді деп ойлайсыз? Бәсе сол үшін екен ғой. Құрметті көрермендер, сіздер білмедіңіздер Аняның осындай мұғалім екенін. Тем более 16 жыл болыпты. Мен білмеппін. Браво, керемет. Көп рахмет. Енді негізгі менің мамандығым филолог, ағылшын тілін тереңдетіп оқыған адаммын. Мен оны жайдан жай айтып отырған жоқпын. Біз қазір байланысқа менің әріптесіммен шығатын боламыз. Ол кісі де өздігінен ағылшын тілін меңгеріп алған екен ғаламтор желісі арқылы. Біз байланысқа шығуға дайынбыз. Алматы облысындағы Ұзынағаш ауылындағы математика пәнінен сабақ беріп жүретін, өздігінен ағылшын тілін үйренген, сондай-ақ шетелге оқуға аттанайын деп жатқан, нақтырақ айтатын болсақ, ақыштың Флорида штатына оқуға түскен Гүлзия ханыммен байланысқа шығуға дайынбыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Гүлзия ханым, қайырлы таң, қалыңыз қалай? Өздеріңізге де қайырлы таң, рахмет, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, шүкір, аман есен. Мұғалімдер күнімен сізді шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет көп. Мықты-мықты шәкірттеріңіз көп болсын. Әмин. Енді мына жақта біздің әріптестеріміз айтып қалды, жол жүрейін деп жатқан екенсіз. Оқуға қашан, қалай түстіңіз? Негізі менің де арманым еді ақшқа барып оқу. Сіздің қолыңыздан келіпті, өте керемет, құттықтаймыз. Рахмет. Мен биылғы жылы болашақ бағдарламасының конкурсына қатысқан болатынмын. Сонымен ол кісілер грант берді. Енді амандық болса, осы 90 айында дейін құжаттарым бәрін жасап жатырмын. Барлығы бітеді, визамды алсам. 90 айында ақшқа, Флорида штатына оқуға аттанамын. Жарайсыз, Гүзе ханым, керемет, керемет, жақсы жаңалық. Ал мен расында соңғы кездері не жайлы, болашақ бағдарламасы жайлы естімеген екенмін. Яғни қазірде бұл бағдарлама жұмыс жасайды ма? Және де болашақ арқылы шетелге оқуға бару оңай ма қазір? Яғни сізге ешқандай қиындық тудырмады ма бұл нәрсе? Мен өзіміздің Астана қаласында орналасқан Евразия университетінен математика мамандығы бойынша аяқтағанмын. Содан бала кезімнен арманым еді. Ақштан немесе Ұлыбританиядан міндетті түрде жоғары оқуды оқимын деп. Сөйтіп магистратураны оқымай 10 жылдан бері мектепте сабақ беріп жүрдім. Сонымен былтырдан бері бізде соңғы бір жарым жылда карантин болды ғой. 2 жылдан бері. Мектепте де біз карантин режимінде онлайн сабақ бердік. Сол кезде мен компьютердің алдында 20 сағат, 15 сағатта отыра бердік қой. Оқушылардан тыс уақытын барлығында осы онлайн курстарға қатысып, ағылшын тілін оқып бастап кеттім. Сонымен айлықтан 6,5-ға теңгелетін балмен ақштан университеттерін қарай бастадым. Сонда өзіме ең ұнаған осы Флорида университеті болды, оңтүстік Флорида университеті. Ол жердің педагогикалық факультеті өте жақсы жұмыс жасайды екен. Сонымен сол жерге биылғы жылдың наурыз айында жаңағы оқуға өзімнің дипломдарымды, осы күнге дейінгі жетістіктерімді барлығын, құжаттарымды тапсырып, бағым сынап көрдім. Олардың бір кішігірім емтихандары болды. Соның барлығынан өтіп, бағым шығар енді маған 10 жылдан кейін қайтадан студент болу орайы бұйырып жатыр. Яғни
Яғни еш қиындығы жоқ. Өзің дайын болсаң, білімің соған сай болса, болашақ бағдарламасы арқылы грантты жеңіп алуға болады, құрметті көрермендер. Сіздер де бақтарыңызды сынап көргілеріңізге болады. Мына жақта енді Гүлзия ханым, сіз Ұзынағаштан хабарласып тұрсыз ғой қазір бізге, иә? Иә, мен Алматы облысының Ұзынағаш деген ауылында Рысқұлов деген мектепте сабақ беремін. Қазір сол ауылда тұрамын. Ауылыңыз, мектебіңіз шулап жатқан шығар. Гүлзия апай деген ақшқа кетейін деп жатыр. Ағылшын тілін өзі ғана үйренді. Негізінде Алматыда көптеген адамдар біраз қомақты қаржы жұмсап курстарға барады. Бірақ та біреудің қолынан келеді, бірінің қолынан келмейді деген сияқты. Сіз кәдімгідей үлкен мотивация беріп жатсыз. Қазір жастарға ғана емес, үлкен кісілерге де. Осы тұрғысынан өз тәжірибеңізбен бөлсеңіз, қандай курстарға жазылдыңыз, қалай үйрендіңіз, жалпы қанша уақыт кетті ағылшын тілін ғаламтор арқылы меңгеруге? Мен жазып алайын, асықпай айта беріңіз. Мен де Флоридаға барғым келеді. Иә. Негізінде ең алдымен әсіресе мұғалімдер қауымына айтқым келеді. Біздің болашақта ұстайтын мықты оқушыларды жақсы тәрбиелеу, жақсы білім беру үшін, өзіміздің сабағымызға қызықтыру үшін, мен ойлаймын, қазіргі балалардың техника дамыған ғой, қазіргі балалар бізден де мықтырақ біледі техника жағын. Сол балалармен тең дәрежеде біз дамып отыруымыз керек сияқты. Сол үшін де мен осы Америкада міндет түрде оқып, білім жетілдіріп келем деген мақсат болды. Енді үйренем деген адамға менің ойымша ешқандай нәрсе тосқауыл болады деп ойламаймын. Енді Алматы қаласына анау алысқа барып, офлайн курстарға қатысып, соншама ақшаны төлеп оқу деген ол мен үшін қиын. Ауылдағы зарплата мен оның бәрін барып үйрену қиын. Екіншіден ол жол қиын, балашағам бар дегенде. Сол үшін онлайн оқымаған ең тиімді әдіс болды. Басында мен Диас Жорабеков деген баланың YouTube каналынан соның сабақтарын көріп жүріп, сөйтіп сауатымды ашып алдым да, ары қарай кинолар көресін, күнде бір кино деген сияқты. Сосын онлайн шетелден оқып келген студенттердің неше түрлі курстары көп негізінде, өте жақсы түсіндіреді. Солардың бәрімен оқып, үйреніп, сосын айлыс тапсырып көріп, TOEFL тапсырып көріп, өзім деңгейін біліп отырдым да, негізі қиын ештеңесі жоқ, егер оқиым деген адамға. Менің ойымша. Ал Гүлзия ханым, сіз жаңа айтып алдыңыз, балашағам бар деп, иә? Яғни балашағаңыз бұл нәрсеге қалай қарайды? Олар сізді оңай жібере сала ма ақшқа? Әлде сіз балашағаңызбен бірге, отбасыңызбен бірге кетесіз ба? Менің бір ұлым бар, 6 жаста. Қазір Нәлевойға барып оқып жүр, мектеп алды дайындыққа. Қуанып, мақтанып жүр, менің анашым Америкаға кетеді деп. Бәрекелі. Бірге алып кетесіз ба? Ондай мүмкіндіктер бар деп естіген болатынмын. Енді менде қазір сабақ беріп жүрген ұстазбын. Біздің университетте, жалпы сіз магистратура бойынша кетіп бара жатырсыз ғой, иә, ақшқа? Иә. Бізде магистратура мамандығы бойынша магистратураға барып жатырмын. Иә, бізде магистратурада 2 жыл оқиды. Сіз қанша уақытқа кетіп бара жатырсыз? Менде 3 семестр, 1,5 жыл. Бір жарым жыл. Жаңа енді ұлым бар деп айтып қалдыңыз. Негізінде болашақ бағдарламасында ондай мүмкіндіктер қарастырылған, өзіңізбен, отбасыңызбен барсаңыз болады. Сіздің жоспарыңыз қандай? Ұлыңызды қалдырып кетесіз бе? Жоқ, әлде алып кетесіз бе? Жоқ, ұлымды алып кетем. Өзіммен бірге барады. Сол жақта оқуын, ол да оқиды. Оның барлығын отбасына дейін болашақ бағдарламасы жағдайын қосып жасап берген негізі. Осы орайда көп рахмет айтқым келеді. Мен өзім бұндай қаражат тауып бара алмас едім. Болашақ бағдарламасына, елбасына, жаңағы осы көмектесіп отырған барлық мекемелерге рахмет айтамын. Осы орайда Бақтияр рұқсат болса, иә, біздің Гүлзия ханымға тағы да бір сұрақ қоя кеткім келеді. Менің білуімше, жалпы шетелде білім алу үшін кез келген бағдарлама болсын, енді ағылшын тілін тапсыру міндетті ғой. Бірақ сонымен қатар мемлекеттік тілге қатысты да емтихан тапсырылады. Рас па? Шетелден шақырту алғаннан кейін міндетті түрде болашақ бағдарламасының конкурстары бар. Ол 4 кезеңнен тұрады. Оның ең алғашқысы CAS-тест тапсырамыз қазақ тілінен. Ол міндетті түрде. Менде қазақ CAS-тесттен 200 балдың 176 балымен орташа деңгейін алдым. Егер ол болмаса, онсыз емтиханға қатыстырмайды негізі. Мен ол сұрақты
жайдан жай қойып отырған жоқпын. Біз енді айтып жатырмыз, шетелдік азаматтардың алдында бар, білім аламыз, тілді меңгеру керек, оқу керек деген сияқты. Бірақ осы тұрғыдан біз өзіміздің мемлекеттік тіліміздің деңгейін көтерсек екен деген тағы да сондай бір үлкен өтініш бар, сұрақ бар. Сізде өз ойыңызды білдірсеңіз, осы салада жүрген мықты мамандардың бірісіз. КАС-тест тапсыру міндетті кез келген адамға. Дұрыс қой? А, тіл туралы ма? Иә. Қазақ тілі сол емтихан туралы айтып өтсеңіз, оған дайындық қалай өтеді? Тек қана ағылшын тілін тапсырып қана қоймай, біздің мемлекеттік тіліміздің де деңгейін анықтау керек қой. Міндетті. Енді бұл Қазақстан мемлекеттік бюджетпен жіберіп жатқан соң, егер ол өз ұлтын, өз өмір сүріп жатқан елдің тілін, мәдениетін құрметтемесе, білмеді деген сөз мен құрметтемеді деп білем. Құрметтей алмаса, қазақ тілін білмесе ол, не үшін сол елдің қаражатымен шетелге барып оқу керек? Менің жеке пікірім сондай. Бәрекелді, дұрыс. Міндетті түрде сол елдің тілін білу керек, онан кейін барып, басқа тілді білу қиын емес деп ойлаймын. Иә, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Гүзия ханым, менде мынадай сұрақ. Болашақ бағдарламасымен Флоридаға ақшқа грант жеңіп алған Гүлзия ханымның болашаққа деген арманы қандай? Менің болашақтағы арманым қайтып келгеннен кейін міндетті түрде бізде ауылда мықты-мықты математиканы білетін оқушылар көп негізі. Соларды халықаралық олимпиадаларға қатыстырып, қазақтың атын шығарсам деп арманым бар. Бәрекелді, бәрекелді, рахмет. Көп-көп рахмет енді, Гүлзия ханым, тағы да сізді мұғалімдер күнімен құттықтаймыз. Грантқа ие болғаныңызбен тағы да құттықтаймыз. Енді ала қаласа 90 айында жолға жүрем деп айтып жатсыз ғой. Оған дейін бізде эфирде болатын болсақ, біздің жобамыздың, бағдарламамыздың ғұмыры ұзақ болатын болса, тағы да жолға шығар алдында бізге хабарласыңыз. Жарай ма? Жақсы, сіздерге де рахмет, істеріңізге сәттілік. Көп-көп рахмет, көп-көп рахмет, сәтті өтсін. Құттықтаймыз тағы да. Кәдімдей мақтанасың, иә, осындай біздің елімізде көпсі ойлайды ғой, мысалы Алматы облысы ауыл дейді, басқасы дейді, кішкене басқаша көзқараспен қарайды. Тек қана кәдімгі үлкен қаланың тұрғындарына ғана мүмкіндік беріледі шетелге баруға деп. Жоқ, егер де шынымен де сондай ойыңыз, ниетіңіз болатын болса, қай кезде, қай жерде тұрсаңыздар да арманыңызға қол жеткізе аласыз. Міне, арман демекші, мен арман туралы бекерден-бекер сұрақ қойған жоқпын ғой. Маған жауап өте қатты ұнады. Яғни сол арқылы Америкадан білім алып келіп, шәкірт тәрбиелеп, сол шәкірттерім әлемді бағындырса дейді. Қандай керемет арман, Гүлзия ханымның арманына жетуіне шын жүректен тілектеспіз. Иә, құрметті көрермендер, осы орайда тағы да бір нәрсені айтып өткіміз келеді. Егер де сіздің ауылда, қалада, өңірде қандай да бір жаңалықтар болатын болса, бізге хабарлассаңыздар болады, өз жаңалықтарыңызбен бөліссеңіздер болады. Біз сіздерді қашанда тыңдауға және де құттықтауға дайынбыз. Иә, қайда өмір сүретінін, қандай кәсіппен айналысатынын маңызды емес. Бойда күш, жүректе ниет болса, сіз алмайтын қамал болмайды. Сондықтан әрдайым армандап, арманды мақсатқа ұштастыра білу керек, құрметті ағайын. Иә, өте дұрыс. Толықтай келсем, негізі бақтияр сізге жаңа енді Гүлзия ханымды естігеннен кейін ерекше сезімде болып отырмын да, кез келген адамның қолынан келеді барлығы, иә, барлығы да армандар орындалады. Ал біз енді эфирді одан әрі қарай жалғастырамыз. Арманнан эфирге оралайық. Кезінде себебі бізге де арман болды ғой, осылай эфирде отыру. Иә, иә. Кім ойлаған, осылай біз арманымызға жетеміз деп, иә? Иә, айтер бір сөзден бір сөзге байланыстырып, көрдіңіз ба таңдайым қалай? Не деген керемет таңдайым. Сондықтан да құрметті көрермендер, бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, таңсәрінің WhatsApp нөмірі қосулы. Сондықтан хабарлама жазыңыздар, біз міндетті түрде оқимыз. WhatsApp нөміріміз 8747-900-08-31. Айтар ой тілектеріңіз болса, студияға міндетті түрде хабарласыңыздар, немесе бағдарламаның Instagram парақшасына жазсаңыздар болады. Сіздердің әрбір жазған пікірлеріңіз біз үшін өте маңызды. Кеше шеге келіп бекер тұрдыңыз ау, кәдімгідей белсенді болып кеттіңіз ғой. Қайта керемет емес пе? Ал бізде, құрметті көрермендер, біздің сүйікті жарнама.